Шымкент еліміздегі үшінші мегаполиске айналуы тиіс. Қазір қалада жұмыс қызған, жыл соңына дейін аумағы 420 гектар жердің инфрақұрылымы қалыптасып, жаңа тұрғын аудан бой көтереді. Бүгін елордада облыс әкімі Жансейіт Түймебаев баспасөз мәслихатын өткізіп, алда атқарылуы тиіс маңызды міндеттерді атады. Еңбек сүйгіш оңтүстік қазақстандық шаруалар облыстың әлеуметтік экономикалық даму қарқынын арттырып келеді. Республика бойынша өндірілетін ауыл шаруашылық өнімдерінің 12% осы өңірге тиесілі. Әсіресе мақта, жеміс және көкөніс өсіру көрсеткіші көш ілгері. Ал құс еті ел нарығын қамтып, Ресей мен Қырғызстанға экспортталады. 4 айда біз 4000 тоннадан астам құс етін өндірдік. Серіктестігімізде 400-ден астам ауыл тұрғындары қызмет жасайды. Облыста атқарылып жатқан іргелі істер мұнымен шектелмейді. Аймақ басшысы Жансейіт Түймебаевтың айтуынша, индустриалды инновациялық жобаларды жүзеге асыруға айрықша көңіл бөлініп отыр. Себебі осыдан біршама уақыт бұрын іске қосылған кейбір кәсіпорындар жұмысы тоқтап қалған. Дегенмен облыс трансформатор, цемент, алюминий, дәрі-дәрмек және мотор майларын экспорттау мүмкіндігін молайта түсті. Ағымдағы жылы бағдарлама аясында 37 миллиард теңгеге, яғни биыл 17 жобаны іске қосу және 900-ден астам жұмыс орнын құру жоспарлануда. Республика бойынша өндірілген мақта талшығының, мақта иірме жібінің, кілем және кілем бұйымдарының, мақта маталардың, керамогранит тақташайлары өнімдерінің 100% біздің оңтүстік Қазақстан облысына тиесілі. Шымкент мұнай өңдеу зауытын жаңғырту жұмысы аяқталып қалды. Бұл міндет толық жүзеге асса, оңтүстік өңір жылына 6 миллион тонна жанар жағармай өндіреді. Айта кетейік, аймақта тарихи мәдени ескерткіштер жетерлік. Ұлттық құндылықтарымызға сай бой көтеріп, атадан балаға мұра болған талай құнды қазына қаз қалпында сақтаулы тұр. Сондықтан төл тарихымызды дәріптеуге арналған жаңа жобалар жүзеге асырылып жатыр. Біздің мультфильм студиямыз қазақ елі үлкен анимациялық фильмін жасап шығарған белгілі. Сондықтан да біз олармен тығыз жұмыс істей отырып, облысымыздағы Отырар, Түркістан, Қазығұрт, киелі жерлерге байланысты, тарихи жерлерге байланысты насихаттау, дәріптеу мақсатында арнайы тапсырыстар бердік. Облыстың әлеуметтік экономикалық ахуалын жан-жақты баяндаған Жансейіт Түймебаев Шымкент Сити жобасы қолға алынғанын жеткізді. Оның аясында қалада инфрақұрылымдық жұмыстар атқарылып, 420 гектар аумақта жаңа тұрғын аудан бой көтереді деген жоспары бар. Рауан Оңбаев, Асхат Қарақошев, хабар 24.